Бүгін еліміздің мемлекеттік қызметін дамытудың 2024-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасын түсіндіру мақсатында кенді шаһарға облыс орталығынан арнайы делегация ат басын бұрды. Қалалық әкімдіктің мәжіліс залында өткен жиынға Екібастұздың барлық атқарушы органдарының мемлекеттік қызметкерлері қатысты. Алғашқы болып сөз алған Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Павлодар облысы бойынша департаментінің басшысы Асхат Ескендіров жергілікті мемлекеттік қызметтің бүгінгі жай-күйіне тоқталды. Екібастұз қаласы бойынша мемлекет қызметшілер штаттық саны 197 бірлік, нақты 182 адам жұмыс істейді. Жергілікті атқарушы органдардағы бос орындар саны 313 бірлік, немесе жалпы санынан 12%. Атап айтқанда, Екібастұз қаласында бос орындар саны 15 бірлікті құрайды. Яғни бос орындарды толтыру мәселесін шешу қажет. Оған жәрдем ретінде агенттікпен 333 жобасы енгізілді. Ол жоғары оқу орындарының түлектерін мемлекеттік қызметке тарту арқылы жергілікті атқарушы органдарының бос орындарды конкурссыз толтыруды көздейді. Сонымен қатар, өңірлік кадр резервіне қабылданған азаматтарды лауазымдарға орналастыру бойынша жұмыстарды қарастыру қажет. Спикердің айтуынша, Павлодар облысы бойынша мемлекеттік қызметкерлердің 88% жоғары білімді мамандар. Ал Екібастұзда бұл көрсеткіш 2%-ға кем деседі. Осыған орай мемлекеттік қызметкерлердің сапалық құрамын арттыру керектігін және оның қандай жолдары барын айтты. Техникалық және кәсіби білімі бар мемлекеттік қызметшілерді жоғары білім алуға шақыру қажет. Өздеріңіз білетіндей жоғары білім беру бағдарламалары бойынша оқыту күндізгі оқыту, онлайн оқыту, экстернат нысандарында жүзеге асырылады. Сондай-ақ, 24-ші жылда мемлекет қызметшілерді оқыту жоспары бойынша мыңнан астам мемлекет қызметші жоспарлануда, 900-ге жуық қызметші нақты оқытылған, Екібастұз қаласында 62 қызметші оқыту жоспарланып, 25 қызметші оқытылды. Осылайша жылдың аяғына дейін 7 қызметші оқытылуы тиіс. Мемлекеттік қызметкерлер арасында тәртіп бұзу және мемлекеттік қызметті халыққа тиісінше көрсетпеу деректері өңірімізде тіркелмеген. Бұл ретте Асхат Ескендіров аталған жаңаша тұжырымдаманың мақсат міндеттерін тыңдаушыларға жіктеп түсіндірді. Тұжырымдама келесі үш негізгі бағыттан тұрады. Олар сервистік және клиентке бағдарлану қағидаттарына негізделген мемлекеттік қызмет, мемлекеттік қызмет кәсібилендіру және де HR процестерін басқару. Бірінші бағыты бойынша сервистік және клиентке бағдарлану қағидаттарына негізделген мемлекеттік қызметтің моделін қалыптастыру бойынша ең ауқымды мақсат ол заңға мемлекеттік қызметтің негіздерін айқындауды қарастыру. Мысалы, мемлекеттік қызмет миссиясын анықтау бойынша, сондай мемлекет қызметшілер мінез құқығын клиентке бағдарланған моделін белгілеу, мемлекет қызмет мақсаттары мен міндеттерін қайта жандандыру. Оған қоса мемлекет қызметшілердің мемлекеттік органдар аясында лауазымдық ауысуы жағдайларында жауапкершілігін өту мүмкіндігін және де мемлекет қызметінің бірлігін қамтамасыз ету көздейді. Сондай-ақ агенттік өкілдерінің айтуынша, жылына бір берілетін сыйақы бірқатар мемлекеттік қызметкерлерді жұмысқа жігерлендірмейтін көрінеді. Сондықтан оны жыл сайын емес, әр 90 сайын енгізу ұсынылуда. Айта кетейік, Екібастұздағы мемлекеттік қызметшілердің саны 182 адамды құрап отыр. Және бұл салада мамандардың тапшылығы болғанның өзінде, әкімдік аппараты мен дербес бөлімдерінің мамандарының ауызбіршілігі мемлекеттік қызметті жүргізуде нәтиже беріп жатқанын жасырмады. Шаһар басы Аян Бейсекин. Өңірімізде бірқатар жағдайлар орын алып жатты. Бірнеше төтенше жағдайларды бастан кештік. Халық тарапынан бірқатар көңіл толмаушылықтар болды. Және осыны бірлесе жеңгеніміз үшін ұжымға ризамын. Әрине, мәселелер де болып жатады. Жұмыс болған соң, бірақ бәрін реттеудеміз.